Кеше кешкісін Алматы полицейлері мен қарақшылар арасында атыс болды. Бұл оқиға туралы бүгін Алматы қалалық ішкі істер департаменті түсініктеме берді. Жедел тергеу нәтижесінде Шығыс Қазақстан облысының тумалары Алматы облысы Қарасай ауданы Іргелі ауылында тұратын алматылық кәсіпкер отбасына қарулы шабуыл жасауға ұмтылған. Алматы қалалық ішкі істер департаментінің Арлан арнайы жасағы Дэу Дамас көлігін Жібек жолы базары маңында қоршауға алды. Полицейлер қыспағында қалған топ қарулы қарсылық көрсеткен. Салдарынан қарақшылардың бірі оқ тиіп сол жерде қаза болды. Екіншісі қылмыс болған жерде ұсталды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, бұл азаматтар осыған дейінде бірнеше рет қарақшылық шабуыл жасаған. Олардың көлігінен карабин, револьвер, травматикалық тапанша табылды. Бұл қарулар заттық айғақ ретінде сараптамаға жіберілді. Аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу ісі басталды. Қазіргі таңда мәлім болғандай, тергеу тобы оқиға болған жерді тінту барысында, нақтырақ айтатын болсақ, қылмыскерлердің автокөлігін тінту барысында ол жақта қаруларды тәркілеген болатын. Дәлірек айтатын болсақ, бұл карабин, сонан соң револьвер және травматикалық тапанша. Қазіргі таңда бұл қарудың барлығы сот баллистикалық сараптамасына жөнелтілген болатын.